Бүгін облыс әкімі Алтай Көлгінов Зеленов ауданында болып, далалық жұмыстармен танысты. Сондай-ақ шаруа қожалықтарын мазалап отырған мәселеге қанығып, шешу жолдарын қарастырды. Қазір Зеленов ауданында далалық жұмыстардың қызған кезі. Бүгінде диқандар күздікті жинап алып, жаздық бидайға орақ салған. Аптап ыстық пен жауын шашының аздығы өнімділікке әсер етпей қоймады. Бүгінде шаруалар орташа есеппен гектарына күздіктен 15, жаздықтан 7 центнерден алуда. Күздік бидай дейін соған былтыр 50-ге шейін бермеді. Былтыр 15-ші жыл қалай болды? 14-ші жыл қалай болды? Оны сол 20-ның айласында алып жүрдік. Одан жақсы болды. 2 жыл сол жақсы болды өткенім күздік бидайдың. Ну, биыл нашар болды. Енді. Ал былай қазір өзі кірісіп кетті қайтадан егуге. Күздік қанша егіп отырсыз? 7000 гектардай жоспарлап отыр егуге. Қарапарға. Оң жағында сұрып, иә, жаңа көрдім жолда. Былтырғыдан көп па көлем? Көлемі көп, иә. Қаншаға көп? Где-то 30% көбейтіп отыр. 30%. Иә, біз қазір сол көлемін көбейтуіміз керек. Енді біздің ауа райына сәйкес ыңғайлануымыз керек қой біз. Аудан бойынша дәнді дақылдар алқабы 230 мың гектар болса, соның 104 мыңы орылған, яғни далалық жұмыстың 40% орындалған. Күн райын өзгертпесе, қалған ырыстада ысырапсыз жинап алу жоспарда. Ал майлы дақылдардың шығымы жақсы, сондықтан мол өнім күтілуде. Шикізатты өткізетін кәсіпорын да дайын. Теректі ауданындағы май зауыты тиімді шарттармен күнбағысты қабылдағалы отыр. Осы орайда облыс әкімі майлы дақылдар алқабын арттырудың маңыздылығын атап өтті. Өзіңіздің егісіңіз бар, зауыт бар, нарықта сұраныс бар. Соны неге өзіміз дұрыс қолданбаймыз? Кеңейтуге болады ғой көбейтіп. Әрине, әрине, әрине. Биыл мысалға сіз енді 3-3,5 майлы дақылдар еккен болсаңыз, келесі жыл қанша 8000-ға дейін жетсін деп отырсыз. Соны қолдап отырмыз. Ол енді жобамен енді ауа райына да байланысты ғой, биыл қанша жоспарлап отырсыз өнім? Өнім майлы дақылдардың жалпы. Май, майлы дақылдар. Сізге мына баратын мына күнбағыс, сіздің зауытқа барады. Оның үстіне точно береді биыл. Ну, оның үстіне а біздің қанша өнім шикізат керек зауытқа? 40000 жалпы. Сіз 10 мың, 4-тен 1-ін ғана айтып отырсыз. Иә, 10% тек қана. Қалғандары енді біздер басқа. Біреуден сатып алғанша өзімізге пайдалы емес пе? Әрине, әрине, өте әрине. Соған жұмыстанамыз ғой енді. Енді қолын келгенше біздер соған пайдаланып отырмыз. Техника жаңалып отырмыз қазір. Америкадан, Аргентинадан, сосын гибридтер. Аймақтағы ауыл шаруашылығының адамы ширақ болғанымен түйткілдер де жоқ емес. Солардың бірі кадр тапшылығы. Бүгінде аудан шаруашылықтарында агроном, топырақ зерттеуші, технолог сияқты мамандықтар қатты. Мал өзінен өзі мал болмайды, оған қарайтын адам керек, күтетін адам керек. Егер оған дұрыс айлық берсең, ол жасай алады. Яғни қалада жүріп жұмыс іздеп жүргенше, ауылда келіп жұмысың бар, қаражатың бар, ақшаңды тапта барып, қалаға барып қаражатыңды жұмсай бер. Тағы бір жауыр тақырып жолдың жоқтығы. Облыс әкімі бұл мәселенің де ұдайы назарда екенін атап өтті. Енді жолдың мәселесін көріп отырсыздар ғой, енді жолдың мәселесі қазір дұрыс деңгейге көтердік қой. Елбасы қолдады. Ендігі жылдан бастап мына Сайқынға Хан ордасына дейін 336 шақырым жолды бастаймыз. Президент 3 жылда бітіріңдер деді сол жолды. Үкімет қазір үлкен қаражатты бөліп отыр. Орынборға баратын жол 144 шақырым. Оның да жобасын бастады. Тек жобалық сметалық құжаттама биыл 600 миллион теңге бөлінді. Келесі жылы жолдың енді мәселесі ол. Ең негізгі күретамыр жолдар аудан орталығына баратын жолдардың бәрі жасалады. Облыс орталығында жол жасалынып отыр. Бұл жерге де кезек келеді. Біз қазір мына аудан орталығында жолды биыл мынау жекеменшік мемлекеттік әріптестікпен жасаймыз. Сосын барып осы жаққа келеміз. Шаруашылық жетекшілерімен кездесуде өңір басшысы бір кәсіпке байланбай саланы әртараптандыруға шақырды. Мұның өзі аграрлық сектордағы өнімділікті арттыруы тиіс. Мәселен, облыстағы ірі қара санын 2 жылда 1 миллионға жеткізу жоспарланып отыр. Бұл ет экспортын өрістетуге түрткі болады. Бұған қоса егін мен мал шаруашылығын дамытуда мемлекеттік бағдарламаларды кеңінен пайдалану нақты нәтижесін бермек. Рауан Дели, Нұрлан Идир, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.